біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Қолдарыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберулеріңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Бүгінгі халықтық тілші мынандай бейне жазба жіберіпті. Тамашалайық. Мен Қамбар Жылбайұлы, Түркістан облысы Жетісай ауданында тұрамын. 2013 жылы әйеліммен ажырасқан болатынмын. Бұрынғы жұбайым Мамбетова Алтынай Шайдарова. 13 жылы сот алдында ажырасқанда дүниемүліктен арамыздағы кәрімесіз толмаған жастардан баламызды, қызымыздан бас тартқан болатын. 14 жылы 2014 жылы дүниемүлік бөлу талап арызы түсірген. 15 жылы 8 қаңтарда алимент өндіру талап арызы түскен. Келе-келе қарасам, талап арыздары Мамбетованың қолдары емес екені анықталды. Бұл арыздарды кім түсіріп жатқаны жөнінде осы күнге де құзыретті органдарға арызданып, ешқандай нәтиже шығара алмай келемін. Біздің назарда программасынан өтініш көмектесуін сұраймын.